Отан отбасынан басталады демекші, отбасы қоғамның ең маңызды құрылымы. Сондықтан ислам отбасына көп көңіл бөледі. Исламда неке екі жанның қасиетті бірлігі, сенімділігінің бастауы. Отбасында ең әуелі сенім мен сыйластық, сезім мен сүйіспеншілік болса, жұбайлар өмірінің шырайы артып, кездеспей қоймайтын тіршіліктің ащысы мен тұщысын, суығы мен ыстығын, қайғысы мен қуанышын бірге бөлісіп, қандай жағдай болса да босағасы берік болмақ. Алла тағала қасиетті Құранның Бақара сүресінің 187 аятында: олар сендер үшін киім, сендер олар үшін киімсіңдер деген. Киім адамды сырт көзден, суық пен желден қорғап, адамның кемшілігін жасырып тұратын белгілі. Ер мен әйелді Алла тағала бірін-бірі қорғап, кемшіліктерін жасыратын киімге теңеп отыр. Осы орайда пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, көптеген хадистерінде адамзат баласын адал некемен үйленуге, көбеюге, өсіп-өнуге шақырады. Мысалы бір хадисінде: үйленіңдер, көбейіңдер, қиямет күнінде өзге қауымдардың алдында сендердің көптіктеріңмен мақтаныш етемін деген. Қарап отырсақ, бұл хадистің астарында өте терең мән бар. Бүгінгі жастар осы өсиетке мән беруі керек. Ал мына хадисте: мүмін ер мүмін әйелге ренжіп ашуланбасын. Егер оның бір мінезін жақтырмаса, екінші бір мінезін ұнатуы мүмкін деген насихат айтады. Бір күні ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, бір топ қыз келіншекке: сендер жақсылық жасаушыларыңның қадірін білмей жүрмеңдер деп өсиет айтты. Сол кезде Асма бин: уа Алланың елшісі, жақсылық жасаушының қадірін білмеу деген не деп сұрады. Сонда пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, кейде бір әйел күйеуге шыға алмай, ата-анасының үйінде ұзақ уақыт отырып қалады. Содан соң Алла оған бір күйеу нәсіп етіп, одан нәрестелі болады. Сол әйел бір күні күйеуіне ашуланып, оның қадірін білмей: мен сенен не жақсылық көрдім дейді. Жақсылықтың қадірін білмеу деген осы деп жауап берді. Осы хадиске назар салар болсақ, пайғамбарымыздың балажан болғанын аңғаруға болады. Хадисте баласы бар адам баласымен бала болып ойнасын деген. Тарқатып айтатын болсақ, ойнасын дегенді еркелетсін, бетінен сүйсін, маңдайынан иіскенсін, олардың бала көңілімен санасын деп те ұғынуға болады. Шынында пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, өте балажан болатын. Немерелері Хасан мен Хусейнмен ойнағанды ұнататын. Олармен сан түрлі ойын ойнайтын. Бірде немерелері атасымен ат пен шабарман ойынын ойнай бастады. Сол кезде Омар радиаллаху келді де көз алдындағы көрініске таңғалып тұрып қалды. Ислам діні үлкенді сыйлауға үндейді. Жастардың үлкендердің ақылын тыңдап, оларға құрмет көрсетуін насихаттайды. Отбасы бала тәрбиесінің ұйытқысы екеніне ерекше тоқталады. Тәрбие отбасынан басталады. Отбасы тәрбиесінің тамаша үлгісінен ұлағатты ұрпақ өсіп шығады. Отбасы бірлігі бекем болса, болашағымызда баянда, ұрпақ тәрбиесі де ұлағатқа толы болмақ.